Қарағанды қаласында 400-ден астам жұмыскері бар зауыт өртке ұранды. Абырой болғанда таңсерде қызыл жалын шарпыған өндіріс ошағында адам шығыны жоқ. Өртті Пархоменко атындағы Қарағанды машина жасау зауыт аумағында цехтің шатырынан басталған. Таңғы сағат 6:30 шамасында болған тілсіз жау 400 метр аумаққа тарапты. Өрт сағат 8:22 минутта жойылды. Өрттің шатыр мен қойманың негізгі бөліктері мен туралы жол берілмеді. Өрт жоюға Қарағанды облысы төтенше жағдай департаментінің күштері 26 адам жеке құрам және 17 бірлік техника жұмдырылды. Құрбан болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрт болған себебін анықталуда.